Сіздердің ауылдарыңызда алдағы уақытта газ қосылатыны керемет жаңалық. Бүгін Аршал ауданының тұрғындарымен кездесе келген мәжіліс депутаты Сауытбек Абдрахманов осылай деді. Кездесу кезінде мемлекет басшысының бес бастамасы талқыға түсті. Тұрғындарды көгілдір отын мәселесінен бөлек 7-20-25 бағдарламасы және жеңіл несие мәселелері қызықтыратыны белгілі болды. Жиналғандар халық қалаулысынан ойында жүрген сауалдарын қойып тұшымды жауап алды. Жұртшылықтың осы бес бастамаға қаншалықты разылық танытып отырғанында, оның қалай орындалатына, қалай жүзеге асатында қатты көңіл бөліп отырғанына назар аудартып, көңіліміз толды. Елбасының бұл бес бастамасы мемлекеттің барлығында адам үшін, адамның игілік үшін жасайтындығын көрсетеді.